тоғызқұмалақтан сегіз дүркін әлем чемпионы, Қазақстанның жүз жаңа есімі жобасының жеңімпазы Әсел Далиева туған жерге тағзым етті. Кезінде оңтүстік Қазақстан облысына қоныс аударған сырдың саңлақ спортшысы жас тоғызқұмалақшылармен кездесіп, өзі тәлім алған мектебіне барды. Қазақтың ұлттық зияткерлік ойынын әлемге танытып, жұлдызы жарқыраған жерлесіміз Әсел Далиева алдымен социалистік еңбегері Сәлима Жұмабекованың шаңырағында болды. Батыр ананы келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтап, ақ батасын алды. Қосағымен қосағар үбірлі шүбірлі бол бауырларың, басқа екі әкең барлығы аман болсын, денің сау болсын, сөйтіп қызметіңді атқарып, жұлдызға жет, әмин. Небәрі 26 жасында жеті дүркін әлем чемпионы атағын иеленген Әсел қаладағы нөмірі бірінші мектеп гимназиясының түлегі. Тоғызқұмалақ ойынының хас шебері араға ондаған жыл салып, білім нәрімен сусындатқан Алтынұя мектебіне келіп, ұстаздарымен қауышты. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында Қазақстанның жүз жаңа есімі жобасының жеңімпазы атанған ол бүгінде білім ордасының мақтанышы. Осындай шәкірттеріміз арқылы мақтан етеміз. Әселдің мінекей осындай ата-анасын бірінші Алланың берген бағы, екінші ата-анасының талмай еңбегі, осы қызының жоғары биіктен, белестен көрінуі мінекей үлкен биіктен көрініп жатыр. Келіп ұстаздарына рахметін айтып жатыр. Мінекей ұстазға осыдан артық шәкіртінің жетістігі мен шәкіртінің келіп рахмет айтқанынан артық үлкен мәртебе жоқ. Ал бұл қаладағы тоғызқұмалақ клубы, Әсел дәл осы жерде зияткерлік ойынның қыр-сырын меңгеріп, үлкен спортқа жолдама алды. Қазір таңда бөлімшеде жүздеген жас тәлім алуда. Жет түркін әлем чемпионы жас спортшыларға шеберлік сабағын өтіп, мол тәжірибесімен бөлісті. Сондай-ақ облыстың бас спортшысы Олжас Акимовпен кездесіп, аймақта тоғызқұмалақ спортын дамыту тұрғысында әңгіме өрбітті. Мен оқушылардың әрқайсысын атап өтуге болады. Өте талантты оқушылар өте көп. Ең алды жаңағы биыл жаңағы ең жас әлем чемпионатына қатысып жүлдегер атанған жаңағы Кенжебекова Ақерке, ол жаңа 16 жасында халықаралық дәрежедегі спорт шебері нормативін орындады. Ол енді өте керемет жетістік. Ондай жасқа 16 жасында жаңа 15 жасында Қазақстан чемпионы болды. Сондықтан оның бәрі қуанарлық жағдай. Олай атап өтетін болсақ, ондай жаңа көп жарыстардың да алды осы Қызылорда облысы. Осылайша туған жерге тағзым етіп ерекше әсер алған Әсел Далиева келешекте елімізде тоғызқұмалақ академиясын ашып, ұлттық ойынның өрісін кеңейтуді жоспарлауда. Әділбек Жахан, Бекболат Әбден, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.